шығарып сыйлық кешіне арналған мерекелік іс-шарамызға қош келіпсіздер. Бізге сыйлап сыңғырлаған күлкіңді, сәбилерім жүздеріңде нұр тұнды. Бізден ұшып, қанат қағып есейіп, өздеріңмен қоштасатын күн туды. Толтаймыз, толқып тұрмыз баршамызда. Мұндай күн болған шығар баршамызда. Қол соғып қошеметпен қарсы алайық, бүлдіршін тілектерді ортамызға. Қылығымен баурайтын, әрбір сөзі балдайтын Мошқал Кәусар. Өнермен тәнтетіп, көктемдей болып жайнайтын жарылқап Айша. Баршаны баурап алатын, көңіліңді табатын Сапарбек Дарын. Маржан сөзді жүректерге теретін Нұрмұхамед Абдрахман. Айдай жарық беретін, иман гүлін себетін Әлімхан Зейнеп. Қылығымен баурайтын, бар жақсыны арнайтын Алибекова Айсезім. Қиындықтан сірәді қашпайтын, алғырлықпен тапқырлықты ұштайтын Темірхан Әділет. Ұяларға самғар шарқыстайын, шегінбейтін, жеңістерге бастайтын Пернеш Айбатыр. Таңмен тарас Шуақбай, тілі сәтті Науатбай, Берікбай Медина. Жүректерге жыр себетін, күлім қағып еметін Мұхтар Аяла. Батылдықпен әр сөзді айталатын, тым алыстан жүрісі байқалатын Нұрлан Нұрмұхамед. Жаны жаздай құлпырып жайқалатын, өнерімен көрерменге ой салатын Серік Балхадиша. Қазақ туған тереңнен білім кенін, табатуға қашанда жанның емін Ағабек Оңғарбай. Мейірмен үндейтін, өкпелеуді білмейтін Ашем Алихан. Тәнкеті бойдағы өнерімен барша жанды баурайтын тілегімен Бақтыбай Раяна. Жақсылық жасауға жаны құмар, бұл ортаны жұлдыздай жарық қылар Мақтанбаева Айзере. Дау-дамайды шешетін бір сөзбенен, тіл тапса кететін өзгеменен Аңзан Расыл. Алтыннан ардақты, күмістен салмақты бақшамыздың мақтанышы тұрған Таиф Али. Баршаны баурап алатын, әсем әнге салатын Нұрлыбек Аяру. Болса сізден қошемет шабыт алатын, бар өнерін шыңдаудан бақыт табатын Бәкір Жібек. Отбасының берекесі, ата-анасының еркесі Алибеков Алихан. Бар досына үн қатып жүрегімен, барша жанға шынайы бақыт тілер Шараф Али. Қиындықтан сірәді қашпайтын, алғырлықпен тапқырлықты ұштайтын Әбдіқадыр Нұркенді. Бар досына үн қатып жүрегімен, барша жанға шынайы бақыт тілер Ашим Алинұр. Қазақ тұғын тереңнен білімкенін, табатұғын қашанда жанның емін Абубакир Айсұлтан.